Қыркүйек айының 21-22 күндері Алматы қаласында Қызылорда облысының өнер күндері өтеді. Алатау бөктеріндегі айшықты шараға сыр өңірінен белгілі ұжымдар мен ансамбльдер барып, алматылықтарға керемет кеш сыйламақ. Қазір сапар алдындағы соңғы дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Мерекелік концертке Қызылорда облысынан 200-ге жуық өнерпаз барады. 21-42 күні Республика сарайында сыр өңірі түркі өркениетінің алтын бесігі атты көрме қойылады. Көрмеде Шірік-Рабат сақ жауынгерінің сығанақ қаншайымның және түгіскен көсемі мен жетасар ақсүйек әйелінің реконструкциясы көпшілік назарына ұсынылатын болады. Алматылықтар сондай-ақ Сұлу Сырдан ару Алматыға атты өнер шеберлерінің гала-концертін тамашалай алады. Ал 22-42 күні Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияда Тұрмағамет атындағы халық аспаптар оркестрінің концерті өтеді. Кеште Сыр елінің жыршы жыраулары мен күйшілері өнер көрсетеді. Біз өнердің әр жанрын қамтимыз. Ол жерде халықтық сипаттағы, фольклорлық сипаттағы ән шашумен бірге дәстүрлі орындаушыларымыз халық әндерінен шеру болады. Және әлемнің 5 тілінде классикалық әндер шеруіміз болады. Сонымен бірге эстрада симфониялық бағыттағы да әндеріміз болады. Алматы күніне арналған және осы арнайы Илья белгілі музыкант Илья Башқа біз бүгін Қызылордаға шақырдық. Соның қаламынан туындаған Қызылорда увертюрасында алып барамыз.